Суэц дағдарысы жаһанданудың тоқырауға тап болғанын көрсетті деп жазады Handelsblatt неміс басылымының тілшісі Торстен Рике. Ол сондай-ақ вакцина болсын, мұнай химия шикізаты немесе компьютерлік чиптер болсын, көптеген өзге салаларда да қазіргі уақытта кедергілер жетіп артылады. Мұның бәрі жаһандану үдерісінің тоқтап қалғанын білдіреді дейді автор. Синтетикалық материалдар бағасының көтерілуіне әкеп соққан мұнай химиясындағы кептеліс мәселесі Техастағы дауыл басылған кезде шешіледі. Алайда әлемнің көптеген аймақтарында екпе тапшылығы әлі ұзақ уақыт бойы байқалады делінген материалда. Жеткізу қауіпсіздігін арттыру үшін шығындарды көбейтуге тура келеді. Кейде бұл тиімділіктің төмендеуіне де әкеледі. Ұзақ мерзімді келешекте бұл гиперглобализацияның қалпына келуіне әкелуі мүмкін. Алайда қазір жаһандану баяулаған сәтте тұтынушылар баға өсіміне тап болады. Суэц арнасы біздің көптеген шешімдерге қаншалықты тәуелді екенімізді, яғни осалдығымызды көрсетті деп жазады Handelsblatt. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен Еуропалық одақ пандемияларға қарсы күрес туралы халықаралық келісім жасамақ. Евроньюс пандемиямен күрес жаһандық ынтымақтастықсыз тиімді бола алмайды дейді. Болашақта мүмкін болатын санитарлық дағдарыстарға жақсы дайындалу үшін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы және Еуроодаққа мүше елдер басшылары халықаралық келісім шарт жасауды ұсынды. Еуропалық кеңестің басшысы мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы директорының бірлескен мәлімдемесінде пандемия 1940 жылдардан бастап әлемдік қауымдастық үшін ең үлкен сынақ болды делінген. Еуропалық кеңестің төрағасы Шарль Мишель және дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бас директоры Тедрос Гебрейсус әлемдік көшбасшыларды үлкен жауапкершілікке, шынайы есеп беруге және ынтымақтастыққа шақырды. Бірлесіп әрекет ететін уақыт келді. Болашақтағы осындай дағдарыстарға дайындық мәселелерін пандемия аяқталғанын күтпей қазір шешу керек. Пандемия туралы ұмытып әдеттегі істерімізге жайбарақат қайта оралсақ, бұл үлкен қателік болады дейді Тедрос Адханом Гебрейсус. Халықаралық келісімнің егжей-тегжейлері әлі белгісіз. Вакциналарға жалпыға бірдей және әділ қол жетімділікті қамтамасыз ету мәселесі сарапшылардың ерекше алаңдаушылығын тудырады. Еуроодақ елдеріндегі вакцинация науқаны кезінде туындап жатқан проблемалар бұл міндеттің жаһандық ауқымда қаншалықты қиын болуы мүмкін екенін көрсетеді деп хабарлайды Euronews. АҚШ-тың ядролық қаруды басқаратын агенттігінің Twitter аккаунтында жарияланған оғаш жазба туралы Daily Dot порталы жазыпты. Ядролық ғарыштық күштер мен зымыранға қарсы қорғаныс күштерін біріктіретін АҚШ қарулы күштерінің стратегиялық қолбасшылығының аккаунты әріптер мен символдар жиынтығынан құралған жұмбақ мәтін жариялады. Артынша олар хабарлама үшін кешірім сұрап, оған көңіл аудармауға кеңес берді де құпия мәтінді жойып тастады. Стратегиялық қолбасшылық парақшасының менеджері телефонды бір сәтке қараусыз қалдырған. Оның кішкентай баласы жағдайды пайдаланып пернетақтамен ойнапты. Осылайша бүлдіршін білместікпен твит жариялады. Дабыл қағатындай ештеңе болған жоқ. Аккаунтымыз бұзылмады. Олқылық анықталысымен хабарлама жойылды деп ведомство өкілі жауап берген. Мұны естіген твиттер қолданушылары бірнеше минут ішінде әлемдегі ең күшті армияның ресми байланыс арнасын бүлдіршін басқарды деп әзілдеді. Бұл оғаш хабарлама жарияланысымен желідегілер команда ядролық қаруды ұшыру кодтарын кездейсоқ жариялады деген болжам болды. Конспирологтар болса, хабарламада АҚШ үкіметінің анонимді қызметкерінен шифрланған мәтін болды деп санайды, ал кейбір пайдаланушылар SMM маманның пернетақтасымен мысығы жүгіріп өтсе керек деп болжаған болатын. Ежелгі Рим қаласы Помпейдің тұрғындары қандай жағдайда қаза тапты? Бұл сауалдың жауабын Ұлыбританиядағы Тисайт университетінің археологтары берді. Олардың тұжырымдары туралы қысқаша Conversation хабарлайды. Жанартау атқылаған сәтте помпейліктердің дені жағалауға қарай қашқан. Ол жерде адамдар тастан жасалған қайық іспетті үйлерді паналауға тырысыпты. Табылған қалдықтарды зерттеген ғалымдар ер адамдар тыста, ал әйелдер мен балалар осы үйшіктердің ішінде көз жұмған деген тоқтамға келді. Помпейде де Геркуланумда да тұрғындар 17 минут ішінде тұншығып жанып кеткен деп жазады басылым.